Namaz okuma garip durgan kesinde. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü enne ilaha illallah. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Oh, estağfurullah, estağfurullah. Kemper! Kemper. Ana avdın çetinde korkaza beri tur ahsakta atı kim edi? Ne diyorsun? Ay bir gerem sen, ana karasın yakın köprünün ağzında korkaza beri tur ahsakta atı kim edi diyeyim ben? Korkaza tuğun? Haa, ana rahmatlan, aytasan ba? Ey vuk! Ne leç yavgır senin? Onçama bakırsan, ho, namazdı buzar gibi beni koy. Assalamu aleyküm rahmet. Assalamu aleyküm rahmet. Ne sıra bakırgan nes? Alcan. Oh. Ay nanayın kızımdan, ay nanayın, ay nanayın. Ay nanayın, oku oku de bak gözünün ağı sap sar boldu o kızım. Apa, ağam kayakta? Bar koy kızım, namazı oku batırttı. Ay Jamal, kemperine tartkan Jamal. Adımının gelip akının kolundan al. Men senin tuğan akın bolsam. Kala verdi kemperine 12 yaş ülkeyim ben. O ağa, kişileriz. Ay nanayın, ay nanayın. Sağ yürsen be. Okullar ne oldu, buldun mu? Buldum ağa. Neşe minin? Biz minin. Oh, ay nanay, ay nanay. Birinci klasında 5 minin bitirip edin. O kemper, ne yaptırsan? O Ayjamal'a çay koymaysan mı? Çay da özüm koyamam ağa. Sizler otura verinler, ben hazır kelip çıkamam. Tövelen, tövelen. Şakallığı özüme tartkanda. Tek cağda kemperin görse azıcık küçük bola vergeyini yapmayın da. Haram katkır. Nele çavgır, nele çavgır. Ana appak sütün kubalda kaldın koy. Экранда Өзбекстан һәм Қарақалпақстан халық артисті Бахадыр Муратов. Ол 1940 жылы Кегейлі районының Бозкөл қожалығында дүниеге келген. 40 жыл дейме? Муратов Ташкенттегі нәрестеміз тұрдой мен жас екенде музыкалы драма көрген. Нешінші баласы екен бала? Ондағы сазлы театрдың белгілі актері. Кегейлі бетке қыз айттырыпты бармаған екен менде. Аслан бас рөлде. Несіп етсе менің балам болар ма еді?
Kızımdır dediler, senin adından o kaza yakla dediler, haslı zatından o altında o kaplayın açan kapının o mübarek. Estağfurullah, estağfurullah. Her zamanda bir zaman degene. O bayağı da bakslar kosu kayıtkanda hay berekelle deyip kurda oturum hemme bakradı oraydım. Bunlar kengsizdir, şunu sandı. Engi de olsa köz dimesin tüpelep tüpelep. Bir kuru koysam, mağnayından süyüp patiyap veririm. Uy be, kızmay. Bayağı okuğa kirgen vaxtlarında 5 yıl kaşan ötedi deyip o ayımın aytığını edip. Mine, bugün bir gün şeyli bolmadı o. Okuğum gelip bitken jok. Ne kıldıydı? Osu kız şişesi menen oynaydı. 5 yıl azlık eten eken. Apa oyun emes au. Sal kemisi bar. Sol kemiske endi tanık kerek. Tankı? Uy be kurgan mağlaymay. Kışkantayında da düzete ber dep koymaytığın edin. Boy jetsen de balalığın kalmaydı. Şamurat ata? Ha Şamurat ata? Şamurat ata? Şişe? Ne o balam? Belinizde berip durasız ba? Karidin artında tır, ala oy balam. Rahmet şişe. Bakşı, jağı begi baykırışım var o. O su büyün kıstan beri öyne şıkpaydı. Su aşayın de bedim, belinizde berip dur, ket belinizde berip dur. Ananı mınan sıltaulap, apa. Ay Jamal bu yıl okum kereydi ya, deyip soraydı da tıra. Sorası soraydı da. Ol jönekey sora emes. Tilinin astında bir nerse var ol kırşının. Kızımdı oktayıp oktıp, atam çıktın okumağan balasına bermeyme. Okuğanı okumağan da turğan ne gap var? Hey kızmay. Özün sıtkırtkan en genji tayımsan. Kuda kalese seni okuğan ilimpazga. Ya masa polun soğurup sağıp jürgen bizneske bereme. Menin kızım kerek bolsa əwel balasını oqıtsın. Üyinde 7-8 sauın siyeri bar. 40 elu koy janlığı bar. Sondan kelip jalğız balasını oqıtpay atsızğa jumsap, qarataman dihan etip koyupti. Yaxşı apa, oyağının hesabı bolar. Jağağı tankı meselesini ne qılamız? Ne dep tursa, tüsünsem haram bolsın. Диплом жұмысын өткеру үшін мұғалімді айтқанына көндіргенде адам керек. Оны танык дейді. Емесе, бір сиырдың пұлы. Бір сиырдың пұлын қаяқтан табамыз? Болмаса танык керек. Аврайлы. Ағаңа айтып көрейік. Ағаңды танымайтын адам жоқ ұсқарған ел атты. Орынбайға есіңізде болса, бұндан 12 жыл бұрын 1990 жылы сіздің мына қыржек шерту бойынша, тұлтар соғы бойынша бір мақсат. Қары? Ә, қары? Қары деймен? Неппелі намазды кел, намаз шамдай құлап. Ә, нәлет жауырдың кемпірі. Бағана намазды бұздың. Енді ұйқымды бұзасаң. Қайда айт? Не деп даурығым жүрсің? Қызың танкі керек дейді. А? Мұғалімдерге қарап айдайтын танкі керек екен. Мен не, вайын иман ба? Болмаса бір сиырдың пұлы дейді. Ол не алады екен? Мұғалімдерге болмаса диплом бермейді екен. Хоу, жаңағана бәрін болып келдім, барлығын бесмен төстім деп еді ғой. Ай, бар, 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 қызым өзі жібер. Сауатың жоқ сенің, түсінбеген сен. Ана қызыға айт бір шейіне көкшайып келсін. Ашығылып. Көкшай ішсін басыма ақыл келеді. Кемпір! Ай, кемпір! Ау! Мен ғана шапанды алып кел! Ол емес! Ана құдалықтан кейіп көйін шапанда кел!
Kız айттыруга кетип бараткан чыгарсың. Не кары? Каякка? Кудайым берке. Мен сага 45-ден бери айтаман. Азанды кетип батырганда каякка деп сорама деп. Ата-абадан айтылмаган сөз калмаган ау. Чечесин көрдө кызын ал деп. Мен сенин чечеңди көрмөй ала койбедим. Şişimi tırtıgızbe, göründe tınış çatsın. Usul sen tıratın mısın, men de göründe tınış çatalmaydığını çıkarman? Ertengi günü... Ertengi günü oldu men, sen getirsen au. Aycaman'dın diplomasın tanık izlep kaytaman. Tanısların bari mecidi? Özümem hayra boltırman. Bayağı da Şermet'in devleti girip tırsakın. Болмаса дарияң оң жақ шеп жағында мен тіккен кеушмәсіні кеймек адам шамал еді ғой. Хәзір үкіметтің тіккен пәтін кесін Назырхан зорға кейді. Сал боп тұрғаны ғой. Не де болса шоғына шағып көрейін. Бармасам, қызым жыласа, сатып берейін десе маңлайымыздағы жалғыз сиыр. Ол өзімізге де керек. Ақылым хайран. Көкшай шеш. Kokşay işin aklın yenidi o. Hoş değil mi nereye çavukur? Senem beni yerime kılgın geledi. Son niyetle kabargan dünyaları senin önüne. Oğul ondaya arlaspaydı. Arlaspasa koysun. Bir seyirdin pulun verip dursun. Ölmesem kutlarman. Estağfurullah, estağfurullah. Peş! Peş! Kayıt geyin! Hey kemper! Ben mi gel? Au! Amalık mı? Ne diyorsun? On adım alga yür. Ne böyle? Tokta! Kayın garip kayıt. Ne böyle? Adamda yerime gittin gelemesin. Kaya kaddi boyunda köreyi demedim. Bar, bar, bar. Alcıgan, alcıgan sinine. Selam. Kendilerimde kaldırsın bir öp kedip kalan dolu çıkar. Vay, ağan kip kaldı. Ne kettin, bege bay. Ay, bakana kemperge ait babban da. Seyirinde tap mına jerik öp gel bayla dem. Ana pişen ne kadar, su çıkın ne kadar, tap gözün jengeli de. Va kaybolaysan. Assalamu aleyküm ata. Aleyküm selam, bege bay mısan? Aman sağ gülsün mü balam? O akın kayda. Üdü ağa. O akına ait. Ana Juma bay gelirde geçe kırbasın satar diken. Sonra bir sihirin satıp alsın. Yeşeğiminin. Her kimden arba sorab yürgünce. Bolat ata, aytaman. Ay, kötü gelmeyen akşırı vereyim. Ne böyle o? Birisi altından pişirdi, birisi ballar. Rahmetullah. Ya. Hav, assalamu aleyküm şeke. Ve aleyküm selam. Hav. Takım gök gör gazı batırsan. Ey yendi bala. Bana bir yer bir ısığa çıkmaydı konan jakşı şeke. Sağan tayarlıp koy batırman. Hav, kıyametlik jöram edin. E uşe. Azam benim ağzına bir törölü gap çıkmaydı. Hey. Ya ana dost mırza gelle tasladı mı? Hay ya gav! Ol jas kadının közü kıymayı şatır koyuyla, öyle mi ol?
Ana, Taraklı'dağı ötemiz başı ölüptü. Kaysa ötemiz bala? He, ana katını ağılığa gülgün vakit benim kaçıp gittin tomba. Oy bişare, sorle. Ağır batırın bekir. Tam başından kulağım öldü. Oy sor kaynağın ey, sor kaynağın ey. Yazın 70'te ötkünde tamrın basında ölüm diysen be. Hay Şamrat, özün kayda çıktın? Hay bir nöksbetten aylanıp geletin yumuslar mı çıkıp kaldı? Şamrat! Ha? Sen aytatın sözün var edi. Ne gap? Bizim balanı korsan, selam ayt. Ol neler çoğurup bıltırdan beri tövbesini kürsetmeydi. Ha menden bir haber alsın. Ha! Senin balan beni aldıma çıkarıp koygan çıkarıcı da. Tapkan gapine kıra. Havala! Tokta, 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 tokta! Havala, beni alıp git! Havala! Hey, zangardın balası! Asıka verip gurgu var mı? Tokta, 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 tokta! Ha, barakallah! Barakallah! Ha, solayı bulsun ağırın! Sötü kadın yok mu? Ha, arma ısırılın da, ne kadar kısıyamın? Ha, insafınız var mı özü? Ha, bir öbür kötü beydik. Bizler yaz vaktimizde, eşekten sekirip sığın karınlarda mıngız eti günedik. Oynağa ne kim benim be? Beni mıngız bey görsün, bir adım atlatmayım ben. Aşpalayı yeselim de. Bu ağa. Tüs be akka. Kaşama. Tüs maşından. Kaşama. Ey tüste gönlük ey tüste. Oo. He. Salayım olsun. Koltuğumdan götür. Hop. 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 Her yerde tokta ölme aydası az da bu. Hey, ustalarımız var bu. Ne yaptırsan en de anarayım. Aydası hiç. Hemen özümüzde asırız. Yeri varıp kaytığımız gerek. Bir yerde oturup olmaydı. Ol da ıslaydı. Zangın pırtkın başında kalay ıslaydı. Hey, ıslaydı. Korkma özüm cevap veremin. Ayda. Erim, aydayı ver. Dağım ballar, ya selim yok, elim yok. Bir ıvı kağıp gidiydi, bir ıvı tüyüp gidiydi. Tamam, ara ara. Ben sizge aitsem bir taşışına arkasından kelgensiz bir fol kurup koyayım mı? Kaçsak bula yolundan. Alın basın da kalsın. Benim kardeşler şu yürgün meyin ne yürüsün var? Çon demen de. Menge karen otakon sizin yüreğinizge taşışınız var. Doğru mi? Hay ben sizge bir fol açıp koyayım mı? Ey koy sana. İstesengiz kayonge ketopsiz kim ne oldu ge borapsiz ayeti berişim mümkün. Kanı kolingizini berin ki. Bismillahirrahmanirrahim. Ağam ne kolum gibi sana? Yılım olarsan. Senin dertin padımız pul koy. İyi bir hundak canım demen de otohan yalgan etsem pulingiz kisengizge kaladı. Onda etme niye geldim? Haa kim ne kim ne fali geldi. İyi bir isminiz neydi? Şamrat. Haa
kimniki ne foli keldi, Shomirat aka ne foli keldi. Moli bilan joni keldi. Men sizga aytsam, siz katta tashvish bilan o'zingiz yomon ko'radigan odamni oldiga borapsiz. To'g'rimi? To'g'ri, biliyorum, durs topding. Qani endi puldan chiqaring. Pul bor qo'y qaltamda. Aldi men sen menga so'nay barg'an menin jumsim bitemi, bitpaymi? Avval pul bering, aytaman. Ya puldan qo'rqmasang, sen so'nay jumsim bitemi, bitpaymi? Ha, shuning uchun pul so'rayapman-da. Arvoqlar gapirmayapti. Arvoqlar och. Astag'fir, astag'fir. Meni qala keluvme qarab o'tir ekanda, kilog'i uzilib. Ma. Qani? Ha. Ebe, buningiz kam-ku? Onda qancha bering? Ha, kamida 1000 so'm. Astag'fir, astag'fir. Buruğunun lolları qancha bersen olib ketib beri tugun edi. Ay, men sizga to'g'risini aytayapman-ku. Ha, endi bo'ldi. Qani qo'lingizni beringchi? Bismillah rahman rahim. Otaxon, aytsam xafa bo'lmaysizmi? Tag'i ne bilay topdim. Amalqa? U kishining oldiga bormang. He? U ishingizni bitirmaydi. He? Uni feli tor odam. Hmm. O'zim bilib edim-ku. Bitpay to'g'ini. Azamda tabanim tortgan yo'q edi. Azam mening kempir qayoqqa borasan deb oldimdi kesga. Ha, seni mag'nay yarsang. Men sizga aytsam, yana bitta sadaqangiz bor ekan. Yo'q-ale, juda indimagan sayin, hech kimga sadaqa aytganim yo'q. Aytdim-ku, ondan jumis bitmaydi deb. Ular tuxum men sichqmar bir pas odamlar. Ularga jim salgancha indi yolg'iz sigirimni sotib berganim ma'qul. Ha, nalet chovg'ir, nalet chovg'ir. Bayr sichqmar. Zamanga bir zaman deyim. Men kemperimni alganda bir gul mehil arba onam dögürüm pöpöklep qaltaqdı da men yağni küyü ben de. Ey aksakal, ne yaptırsan yolun ortasında? Ey tanışandırsan yolu men getirim ya ana. Ey gençlik, ne bırakıp etsin yolun ortasından? Ata ne otursan, şitkişin. Hal, Şamırtağa. Hükümetler misal? Assalamu aleyküm. Ha, şitkişin. Bu ne Şamırtağa? Adasıp kaldınız mı? Yok, adasıp yok. Buna kalada jaslara kursatıp atıkan tatarıkta görüp, jaslarım yesime düşüp gittim. Estağfurullah. Nerimetlerinin veliliğini aytan bana. Azında ketip bağdırsam, ay çeke, Nöks'ke varsam, bizim balığa selam ait deyin. Ama ben oydum o. Balanın men yoluma çıkar, koygan çıkar deyip. Ağam kalı, ağır kalma jürmeyi deyip. Ol ağırsa gördük bu azat. Ağıldı bilesen be? Dostumuza katlı jatır. Aytan dalığa kırıp çıkanmaydı. Hafize'nin kızları basında otur. Ay, sen bana her kimden akkenden sağlığın sonra bıttanşa, bağırıp kabar almaysan be? Bir yıl oldu o töbün körsetmegenine. Şahında baraman o. Şahında degenin ne? Bugün örtükte kaldım ay bar. Yakşı, baraman. Yakşı. Havala, havala. Atın kim edi? Azanda akesi atın unutaman, yendi balasın atın. Rahmetlerin balası. Ау, ақсақал, кезектің кейінім мен қо. Кейіні болсаң боласаң да, мен сенің орныңды сұрадым ба? Тұра бермейсің бе? Денсаумын? Қандай қатларың бар? Бізлерде әмі ауқат бар. Қат-қатқан көжің бар ма? Е, ондай ауқат болмайды бізде. Онда қандай ауқатардың бар? Жүгір өлтің бар ма? Жүгір өлтесем, жүрегім күйеді ау. Ата! Bizlerde ondan avukat mı olmaydı? Barın aytayım mı? Ayt. Bizlerde
Gulyaş, mantı, pilmen, bifstrogun. Ya bifstrogun, sifstrogun deyin, koyup dur bakalım. Ya pilmen dedin mi? Sondan bir kasa kuyo koy. Ya bir senin şayı mı? Мен кеттім ал. Төрт де басланады деген той не? Алтыда басланады. Шофердің жаны шығып өлді ме дейсің? Олай төрт жан құбыла деп жібере бермесең бе? Олам ешкім. Тойдан кейін бір жаққа барып отырайық дейді. Кім ол? Жан басты. Мені ауғатым оң яқта тұр ғой. Ой, бой. Абала! Абала! Мін дегені менің ауғатым дүже. Абала! Берман кет! Жаңа аға! Иат болды ауға. Кісін ауғатын жеп бұна. Қарағым, берман қара. Йо, ата. Ана машинның жанында қызбен сөйлесіп тұрған жігіт кім өзі? Бір жерде көргендей ме? Танымайсыз ба? Ол Бахадыр Мұратов деген халық артисті. Ол біздің телевизордан шықты ғой. Ондаған күннен кейін гастрольге кетіп бардық па? Айтып келгеннен кейін бәрін туралаймыз. Ассалаумалейкум, яхшы ма? Уалейкумассалам. Әкешілердің барлығын тағырлап қоя беріңдер. Яхшы ма? Болады, яхшы. Болады. Тыңдаймын ана аға. Әндем, мені танитұғын ба едіңіз? Кешіресіз, онша тани алмай тұрман. Я, жаңа сәлем бергені қарап айтып атырман да. Енді жасыл күндерге жасықтардың сәлем беру вазипасы ақсақал. Арекелле, сәлем берсең Алла тағаланың рахметі жауап дейді. Жаңамын ерде шайханада шай ішіп отырсам, көзіме бірден сен көрініп қалдың. Соңнан ойыма бір нәрсе түсіп, дәру ізіңде жүріп шыққаным еді. Неге аға? Айтсам, енді қартайған ағаңды айыпқа бұйырма. Сен де бір нәрсе сұрайын. Халық әртіссің ғой, онда саған айтайын дегенім, алдыңа халқың келіп тұр інім. Аяқты. Міне, мен. Жүрді әзілдіге жегеніңіз аға. Әзілмес қарағым, шынын айттырман. Мен сол қалтың біреуі мен. Егер қалыққа пайдам тисе, төбім көкке жетеді. Енді бір айта жағым. Осы бұйыр менің кенжетай кішкене қызым университет бітіре жатыр. Оң болсын аға. Соны өзің бір оң қолы жіберсің. Мен бе? Оң бағыр бір мұғалім,
Менің жазып қойған дипломымды саған беремін. Ақысына сен маған бір сүйірдің пұлын бересің депті. Диплом ба? Диплом жұмысы ма? Білмеймін әйтер, 300 метрлік кітап дейді ғой. Диплом жұмысы болды ғой. Саған әңгенай інім, ақылым хайран болып қиятырғаным. Үйде бір сүйірім бар. Берейін десем, өзіме керек. Бермейін десем, қызымда керек. Ал қатынның інісін ақшақар сұрайын деп баратырсам, жолда бір палкер, бермейін дейін. Пай аға деймін ау. Палкерге неге сенесіз? Яқ, дұрыс айтты. Дұрыс айтады. Бермейді, білемен қой, бермейді. Сықмар қой. Диплом жұмысын қызыңыздың өзінеге жазбайды? Алмайды дейді. Басқалар не қылып отырған? Басқалар танка апарбатыр екен. Менің танкім бар ма? Ау, сөйтіп алдырап тұрғанымда, Құдай тағала сені маған өзі жіберді. Менің не қылуым керек? Қызыма танк болып берсе, ау. Ойбай аға, мен бұндай жұмысларға араласпаймын. Яқ, ойдама қарағым, ойдама, сен қалқар тісің. Ау, мен қалқыңма ғой. Қалқыңы бір айтқанын етпейсен бе? Қолдан келетұғын мәселеге тайынман аға. Аман бол, сау бол. Астауырла, астауырла. Ауқысын мәпілі қарыдан нептетті ойладым. Хауынша үйде бір түйе тағым бар, соны жеп көттегенді бұл декен ғой. Абала, тоқта, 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 абала, тоқта, абала! Ай, әттегіне жетелмей қалат, он болма. Берекеттап, айнай, берекеттап, берекеттап. Бала, мана кетіп атқан машинды көрді ғой, Тап соның көйіне жеткір мен, бала, бола ма? Тамастың алдындағы ма? Болады. Қабырасаң, ау қаяққа? Я қалқа әртістің алдында барамын? Қалқа әртісті? Бүйерде қалқа әртісті көп. Қайсына барасаң? Кім айтады саған көп деп? Ол өзі біреу. Сүйерде отырып, сен білмейсе ауылда жүрім, мен білемін. Түсім беді маға. Телевизорды көру керек. Уақыт-уақыт Сталавайдан ауқат жеп тұру керек. Ау, білмедім аға. Сыртқа шығып тұрын. Сіздің іздеген адамыңыз бұл жерде жоқ. Ау, жағана менің алдында кірді ғой. О, әйін, әйін. Хе, сурет тұр ғой. Ха, сіз Бахадыр Мұрадовичті айтып тұрсыз ба? Ауа да. Жағына екіміз асқана алдында сөйлесек. Сен оны көп дейсің, біреу ол. Ау, аға, ол қазір кірді ғой. Қазір ярым сағаттан кейін спектакль басынады. Екі сағаттан кейін келесіз. Яқ, ол көп болады. Мә, телефон ет. Сыртта қалқың күтіп тұрды. Қалқ? Ол қалқ әртісі ақыры. Ау, бақтар әнім, мұны ақсақал Бахадыр Мұратты күтіп тұрған екен. Сыртта қалқ жинал күтіп тұрды дейді ғой. Яқша, айтамын. Сыртта ешкім жоқ қой. Адамлар көп дегені қаны. Міне, мен қалқ. Ақсаға, тағы елдіңіз бе? Жай жама, мен қайда алып келдім? Ау, мен қатымды тауыспай тұрып, сіз кетіп қалдыңыз. Сонан кейін ізіңіздің таксиімен қуып келдім. Яшулла,
Nende hazır spektakl. Juda asıqız mı? Ya onu bilemen qoy. Qızlar. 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 Atlarınızda, atlarınızda aytıp turunglar. Ay yaxşı. Baldı baldı baldı. Ne bileyim? Namaz şam şımşığında yuğurlaşıp kettin mi qoyma? Mə. Mə. Qalğanları çıxın indi, ertən biləsizlər. Absa adamlar söyləstirməyisizlər bu. Bula qoyun, bula qoyun. Hav. Çıxın. Endi qarağım, mənim jumısım bitkər. Universitetin ən ülkənə barıb bir ağız ay. Endi özünə qoylanıb gör. Mən bir sihirdə qayaqdan tapaman. Ötürgünmüz yalğız sağın sihirim var. Onu onlara versem bala çağam hav ağarğansı qaladı qoy. Ey inim, mina qara. Sen qasına bir iki jigitti ertip uyğa bar. Pakize bir jıllağan ata qoraz tüy tağım bar. Son sağan soyup turma qılıp beremen. Onun ilaji bolar yaşullar. Hazır menin menen barıp bir oyun kör. Hem eyle. Cellat! Менің пәрманымды орынламаған үшін қарипті зинданға тастан. Шахым, бұл адалатсызлық. Жәллат, пәрман бәр жай етілсін. Хауп. Атажан, ақыры өзіңіз балалығымыздан қосқансыз ғой, Атажан! Жоғал, көзіме көрінбе! Айғалықтың күнеем... Яғарды қайқап кетті? Тау менің іздеп келгенім бір пұл болды ғой. Қой, тау болайын. Kızım, yılama. Aydın külünün amağından nege yılaysam? Atajan, men yılamay kim yılasın? Endi garipti körü nesip yetemey, yetpeyme? Koyşırağım, oydun be. Ol garibin mağan da gerek. Onu hazır tavuk olamız. Buna karını kim jibergen jok kılın? Bol, bol, bol. Hau, hau. Hau, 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 ay, ay! Sarvamsan, şansıpsan! Kaçta gülgün karsan! Şımbaydan geldim. Şamrat şerimşi ben. Au, jansızın ne? Şahımızdın bağı haremine kırığa kim ruhsat verdi sağan? Bağı haremin kurgum yok. Men ya Bahadır Muratçılık geldim. Hau, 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 hau! Ötüş, gözün taş, ötüş. Hau. Мына қары қаяқтан шығып келді? Оу, Шамрат аға, не болып қалды? Бахадыржан, сен қалқарсың ғой. Алдыңда қалқың отырыпты, отырыпты деп бара, жатырыпты. Қарағым, менің қызыма танкі болып берсең. Яқшы, боламан, боламан аға. Ау, келі ғой. Сан қорада сағын түсірейіп қойған шығар үші дәл. Ай, шеше! Шеше! Ай, шеше деймен! Ау! Не де жағы кен айман? Шеше, қорада қоразыңды алсаң ол.
Muğallak katkır. Senin kuruna kırdı mı? Ondan şey bir mekan al kosa koysun o. Dünyası kurgur jetker batırma. Ense kelme atırıp suydun bir tesigi tayın turadı. Apa, bizim bir mekanda kayrandığa bir tağa kışış. Oy degen ne şırağım o? Assalamu aleyküm şişe. Sağ jürsem ge balam. Oy degen apa, bizim bir mekan şişemnin qorasında jüre turadı da. Ал жүре қойсын. Шешем яқ демесі, китауықта үлкендерінің қорасына байла жоқпан. Қой мен кетейін. Бақырауық қарын келіп қаса, мейім тиіп қояр. Енді Нағмет інім саған келгендегі жұмысымды айтып отырайын. Сізлерді Шамратова Айжамал деген қыз бек оқытып бітіріп отырған екен. Ол қызды мен бұрын түрінде көрген танымаймын да. Ал бірақ қыздың әкесі сондай бір сада, ақкөкірек, адал инсан екен. Сол қары екі күннен бір өзімнен қалмайды. Сен халықтың әртісі. Мен сенің халқыңмын. Менің қызымның диплом жұмысына жәрдем берді. Бұрынның соңы бұндай жұмысларға араласып көрген жоқ едім. Алыс сапары сол қарының райын шыға алмадым. Қыз өзіне сенбей тұр ма екен? Ояғын білмедім. Бірақ мұғалімдердің біреуі бір сиырдың пұлын әкелесен деген ұқсайды. Әсіне, осындай бір диярым адамлар нәпсіз қаулар. Әміміздің жүзімізді төмен қаратады. Айтқаның жақсы болды Бағадыраға. Менің өзім ол мұғалімнің өкшесіне сабын жағып, аяғының астына бір шелек суды ұрып жібермін. Мен біреудің сыртынан қиыбат қыған болмайын. Мүмкін ол қызды біреулер мәзі қорқытып жүрген шығар. Мейлі, не болса да бұл мәселені бүттеп қоя берем. Сіздің бір ауыз сөзіңіз. Рахмет, Нағмет інім. Бір мұсабірге сауапсыз қалдыңыз. Бахадыр аға, енді менің сізге бір өтінішім бар. Кейінірек айтамын. Айта бер. Бір жерге барып қайтайық соңынан. Бахадыржан, ал не болды? Ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Жаңағы мен айтқан қыздың әкесі Шамрат аға. Ақсақал, жұмысын бітті деп есаплай беріңіз. Осындай құрметті ақсақал алдымызға түсіп келеді де біз яқ дейміз бе? Рахмет інім, рахмет. Хауп бұл өзімізді бала ғой. Шамрат аға, машинаға отырын. Сізді вокзалға апарып, автобусқа мінгізіп жіберемін. Рахмет інім. Қаладан қаладан келдім аға. Қалада театрға бардың ба? Қай театрға? Хау, Барбаш театрына да? Жоқ. Мен бардым. Яман қызық екен. Ауа, тамаша көрдім. Бірақ ана театрдың ойлы шығыры көп екен, ана тесіктерін бітеп қойың деп айтып кеттім. Жолларың басы балалары. Кәп жас балы. Қалаға барды ма? Театрға барды. Шәкен әне дейді адамдар. Қой, барып тұрып кемпірім тұтуа дайын болған шәкен.
da көп жүзіп көрген шығар Бахадыр аға. Біздің ауылда қайық үзгендей қой болған жоқ. Енді абырайыңыз артып, ел арылған пайтылар деймін де. Ол оқанды болды. Мәселен, Қара теңізде моторлы қайықта қыдырдық. Бірақ енді ол мәзі қыдырыспақ о. Балға олымаңа шығарсын. Балға олы ойымызға кіріпте шыққан жоқ. Оның нәжесі бірақ көз алдында екен. Нағметінім, балықты жақсы көресең, ә? Мойнақшыман қаға. Балалығым теңіз бойында өтті. Өзіңіз білесіз. Енді әзір арал жоқ есабы. Теңізге үйрен қалған адамға мұна көлілер шалшық судай болып көрінеді. Әлі жоқ. Оғаным шүкір деп, ара арасында келіп тұрамыз. Ағана бір өтінішім бар. Соң айтамын деп едім. Қайтарсын айта қойсам ба деп едім. Мейлі, айтсам айта қояйын. Факультетіміз ауыл қожалығына байланысты факультет. Соған байланысты білімімізді тәжірибеде сынап көре қояйық десек, бір қарсам жеріміз жоқ. Былтыр проректор екеуміз жақын районлардағы қожалықтардан өтініш етіп көрсек, ешқайсысы қош көрмеді. Бізге жер берсін, шартнама түссін, өнген өнімдерімізді берейік. Біздің ұсынылдарымыз тәжірибе үйренсе болды. Соның үшін Қызыл өзек қожалығынан 20 гектар жер әпералдасы ба демекші едім. Қай деңгіле, Қызыл өзектің басылығын танымасам. Сіздің тануыңыз шарт емес. Олар сіз таниды. Бір ауыз айтып қойсаңыз, қалайда олар яқты емес. Мәйлі, бір барып көрейік. Қаяққа, біздер танымай тұрыс па? Анау Бахадыр бұрадып, мен профессор Нажиев па? Жүр, барыман деген шақ әдемек боласаң. Жібер деме қолында, жібер, бірақ шайман боласыздар. Жіберсен өзім мен машинға. Ана қазандап кел. Қызметтеміз аға, менің... Жолдас майор, бірақ әп келдік. Арасында өзіңіз бе? Көздеріме сен кімде келмейді. Бахадыр аға. Келін, келін, келін. Келіңдер, отырын, келін. Қызық болды ау бала. Қараң, тағдырдың өзі мені сілерге ұшырастырғанына. Ярым сағат қана бұрын хабар етіп еді. Үстімізден вертолет ұшып өтпеп пе еді? Ауа, ауа, өтті. Әні солар табиятты қорғау прокуратурасына неді. Әзір балық аулау қадаған пайды. Бұндай уақытта қолға түскен браконьерлер жинайы жуап кешілке тартылады. Ондан жеңілірек жазасы жоқ па? Бар, штраф. Шеше! Ай, шеше! Шешем қайды? Шешен көзім аңтап қой отырман. Не боп қалды? Серім көплі боп қалам құсайды. А? Кем онда көрейік? Ой, я говорю,
Ömne şapkanı tutup dur. Kıymaya bir kese akma yap gel. Yakşı. Tez! Yoldas mayor, min işbeymen. Onda bulay kılamız. Bu konyaktın sırtına bir nese yazıp berim. Üyde 5 yasar aklığım var. 5 yasar balağa mı? Bu konyakta so aklığımın ülün gün toyunda şaman. Aklığının adı kim? Ajnyaz. Aşık. Омыртқасын созып қоя берді ғой. Ауа да. Бір өзің төрт адамның ауқат жесең не құсар едің? Үйде Бегебай жоқ па еді? Яқ қайнаға. Бегебайын насос айтады ма деп кетіп еді. Әуелі Құдай енді еште ағмайды. Әзір айжем алып жіберемен, мына хәремді айландырып бір екі рет қуысын, азмаз зыррықласа еште ағмайды. Әддеңдей болып кетеді. Рахмет қайнаға. Pul şerler, en iyi şerlerimiz. Pul şerlerde babamız yedi gece sabit gün, kasiyetli şerler. Diğer tarafta Setemir'in kalası deyip de atakan. Solay dostum. Yerlerin tarihi ile yürürlü batırttı. Alendi dostum. Kelmey kelmey bir kelgen ekensin. Şakırgan da kelmey tığın adam. Ay, koysana so dostum sakatka karagan. Sakatka karamca sakan ömürden hiç kısıkıp olmaydı. Tiyatrda tayarlığım var ya. Barasan da sol tiyatrına. Aytatın onu kündük bir kapımız mı? Sözlerde yad bop ketken çıkar. Енді яды-яды ғой. Бірақ сол театрда өмір бойы жүрсең де, халықтың алдына таярлықсыз шығуға болмайды. Ал енді мен саған келгендегі жұмысымды айтайын. Қош. Университетте жақсы көретін бір інішегім бар еді. Ауыл қожалық факультетінің деканы. Соның студент балаларына тәжірибе үшін бір 20 гектар жер керек екен. Тапқан өнімдерінің барлығын саған тапсырады. Соған келіп тұрған жер тек тәжірибе үшін керек. Мәйлі, сен келген екенсің қалай яқ дейміз. Лекін үйге барып бір кесе шай ішіп кетесің. Мәйлі, мәйлі. Сонда жаңа екінші лап қояды тұр. Ай, жида, сенің құп қатқан балығың терекі өрмелі, ол бір өгіз беді деп. Ауа-ауа, ай, кеше бала бір екі балықтың ұшып баратқаннан көрдім. Ау, қаяққа баратсаң, десе қара тереңге деп. Осы уақытқа дейін толып тұрған теңіздің суы қаяққа кетті, қайран мұнай. Оқыған балалардың айтуына қарағанда, жері ауған дейді. Сол аралдың сулары сояққа сырылған дейді. Бұлардың бәрі бекар қап. Кеше мен бір жұмысым шығып Нөкіске барғанымда, ана Баһадырдың машинын мініп кетіп бадырсам, радиодан бір хабар естім. Мына жер шарының ярымын алып тұрған арқа бетте мұздық бар екен ғой. Сол мұздық күннің ысуы менен еріп атырған. Егер бәрі еріп қойса, арал толмақ туы мына Дауыт көрің мантығып қалатын ұқсайды. Кім машин дейсің? Баһадырдың. Ау, Баһадырың кім? Баһадыр деген халық артисті, атақлы қосықшы. Ордаға ұлапты. Сол сенің машинаңа қызатын беді. Ау, інен байысты? Ау, мінекі мына нан бар ғой. Үйінде бір ақшам қондым.
tömende avukat cep tamının basına jatadı ekin. Bir tamının üstüne bir tamdı salıp koyuptu. Sonday ataklı artistin üyünde bolgan bolsan, kanday baktısan şeke. Ayşe Murat, benim kulağım ağırlamıyordu. Kasıma kelim ayçı. Ya Allah! Bahadır deyken özümüzden bala koy. Әне, Бахадыр достым, сен менен бір жазылысып қалдық. Енді айпа санамайсың достым, сағанам менің бір өтінішім бар еді. Айта бер, тыңлаймын. Бағанағы саған көрсеткен жерім бар ғой. Соның ар жағында Ақтерек ауыл бар. Сол ауыл үш жылдан бері сусыздықтан жапсалмалар батыл боп қалған. Су ақпайды. Қазайық десе, экскватор жоқ. Енді қалада дауқара атылы бір фирма бар. Сол фирма үлгеректі қаяқтандыр бір экскватор сатып алып қалған. Енді соның директорына барып, сол экскваторыңды бізге сат деп өтініш етсеңіз, әйсізге яқты мейдау. Барлықбай, қолсың ой, ертең бүйдайды қолыңмен жуасаң ба? Құшақбай, шашы құшақтың басындай болған мақау! Әу, бұл, кім білдесің ой? Жаңбай, қайқы кеттің кеше, жоям болғыр, жарым сағаттан кейін алдыма кел. Сен не қосың, ай, молдасы құрлы ба? Еше болғыр, құдалыққа келіп бедің, тор орыңнан, әуі малғыры. Не қылдың, болдың ба? Олайын тұрмына, ұраққа дейін тайым болады. Не? Бұл пақты тіретін башың қо? Яға баға, ол бұл қамбайың қо, ол салымен бейдей қорады. Бұл машын пақты да тіреді, салы да орады, тәрт үшкі де жинайды. Керек болса, сенің сиырыңның кезегінде тереді. Бұны мен... Рейнбай-аға? Рейнбай айтып тұр. Қонақлар келді. Бахадыр-аға? Бахадыр-аға, ассалауыма әлейкем, ақсақал. Уалейкум ассалам. Салам. Бахадыр-аға, тапсызың келеді құрыңызды білгендей, сөйлесілген экскватор тайын етіп қойдық аға. Рахмет, Рейнбай енім. Мырзабайдың бір мұтажын біткердің, үлкен азаматлық қылдың. Бұның барлығы ел халық үшін ғой қарағым. Дұрыс қой аға, бірақ Мырзабайға өкпелейтін болыпты. Екі жылдан бері өз келгенде бермей жүрмедім. Мен оған айттым, экскватордың орнына қамбайын ал дедім. Ой, ініме, маған салы оруға емес, әйек жапқа суға керек. Мырзабай аға, еркек кісі қатынды тек бала туған үшін амайды. Қатын балада туады, кірде жуады, сиырда сауады, асыл атқанда біздің қамбайын керек болса сенің салмадап қыса береді, есі бар оның. Яғы әдінім, маған сол экскватор бере берсе. Бопты Мырзабай аға, Бахадыр аға келгеннен кейін көп болуы мүмкін емес. Бахадыр аға, сіздің менен бір екі ауыз сөзім бар еді. Аға, бір елге абырайлы ақсақалсыз. Сіз өтініш етсеңіз ешкім яқ демейді. Биыл бір қаланың ішінен 70 километр көшені асфальтлауға бір бұйрық алып едім аға. Енді соның ақшасы өтіп тұрыпты. Соған бір асфальт жаятықын бір трактор аға. Енді соған трансқолды қоспа қарханасынан маған бір асфальт жаятықын трактор тауып берсеңіз. Әрінді аға. Асфальт.
Niye mazanız kaçtı mı? Ben de buna kadar voleybol var. Birinin tülünüzün aslında taslam verin. İşte akımaydı. Ben dedim onda bol buradı. Öyle akşam. Kuru kuruyuk. Yüzümüzü kaçana kancı kurayın dedi. Şimdi ben sana azan da çıkar demedim o. Çıkarım ben adam. Vazaldan kabarı aldınlar mı? Ava. Eşeği vagon ne oldu? Bu saat 7'de geledik. Ananı kim verdi? Bilmedim. Oo. Bahadır Ağa'nın maşını o. Kadır bayınım. Kalay, balaşakalar. Assalamu aleyküm. Al, kalay sen. Bahadır ağa. Musun bolsa tez ait. Ben asıgıs ben. Asıgıs bolsan... ...vaktinde almayın kırık. Mına Reyim Bay bizim enişek. Kaladağı Dauhara firmasının direktörü. Bu yıl kalamızdaki 70 kilometre köşenin asfaltı bir ortalık anekin. Soğan bir asfalt çayatığın traktör gerek. Ol tek sende ana var egen. Asfaltı alma göre gel. Şimşik soysa da kasıp soysun degen. Biz gebesin bir yurtbasın. Akşası cümsap koyup edik. Ey sizlerem. Firmaya yakınlanıp geçseniz boldu. Kızıl kurgun kargaday bastılasız. Yende Kadır bayanım. Yakslap bir oyanıp kur. Lajı bolsa yerden birgenin makul. Mümkünçülüğü olmasa bökbe yok. Bırak bu senin kolundan geledi. Ölümünün baskanın ilacı bol adağa. Siz arağa tüsüp gelgenden keyin... ...senin kağazın var mı? Var. Şimdi Bahadır ağa sizge bir gap var. Dinleyin mi? Aldığınızda barayın deyip yürüyorum. Ava. Elgenin yaksı oldu. Yakında şetellerge barayın deyip atır dedi. Bu soyunun akırlarına. Meyli. Siz gastrolga barıp geliverin. Gelgeninden keyin bir kısmet var. Ayta verin. Ben üst adamların yaksı görmeyin. Aldığında üç falanın toyuna da kosuşu koymayı aldırdım. Yende Genci Tayım'ın toyun birimin. Şetelden kelgenden keyin Genci Tayım'ın toyuna Radış Kapur'da gelip biresiz. Radış Kapur'da? Onun gülgeni kaçtın. O ne gülü? Kim öldürdün? Şası jetip kartayı bu ölgün. Ertesem kartayı mı? Malları var şu an.
Оларды не қыласың? Олар Hindistan'da ғой. Olsa bola versin. Ağan kapur gerek. Abara gud aytıp verse boldu. Buldan gam jemen. Ağzının tolısın ayta versin. Sizden bir yıllık aylığınız toyup taslayman. Au! Bahadır ağa! Sizge ne boldu? Hey! Kim var? Zangardan karaz sen. Kıyt etse konusunun mekerlerine karab zuğurasan. Şu tapır şağın at astırıp koygan da. Ey atan. Енді қабарландыру мен таныстырамыз. Республика халық артисті Бахадыр Мұратовтың жүрек инфарктіне шалуына байланысты шет ел сапары алдынан берілетін концерт бағдарламасы басқа күнге қалдырылады. Шпакерлердің айтуына қарағанда ол өзі жақсы сезбекте. Бахадыржан ауырып қалған ба? Туран футбол командасы Бақтакөр командасы менен Шыршы қаласындағы спорт майдандарының бірінде ойынға түседі. Кемпер! А, кемпер! Ау! Не дейсің? Ана, түйетауықты ұстап алып, Бегабай шақырып алып сойдырып, қазаға салып қайнаттыра бір. Ана, Бахадыржан полиция түсіп қапты ғой. Ой, байқұс-ей. Яқшы. Не қып тұрсаң? А, тезірек бұзыш. Райхан, алтыншы палатадан хабар ал. Яқшы. Болады, кейінірек. Ата. Ата. Сіз кімге баратысыз? Іште Бахадыр Мұратым жатыр дейді, осы жағын баратырмын. Оның палатасында адам көп. Көп болса болады да. Саншымадым сыйған жерге мен сыймаймын ба? Ата. Ассаламу алейкум, мүмкін бе? Уалейкум ассалам. Келін аға. Ха? Жәмәт жам ғой? О, Шамырат аға, келін, келін. Тәрмін қайқын тауып келдіңіз. Тәуірмісен, інім, тәуірмісен. Ауырып қағанды телевизордан естіп. Астағфурла. Уалейкум ассалам, саламат басын. Рахмет аға. Аллаға шүкір. Бауырағым тәуір екенсің. Ал енді қойшым, саған арнаған баяғы түйетауықты біраз сойып, пісіріп, тұрып, шорба қылып әп кетірмін. Шорбасынан ішіп бір терлесең, аттай болып кетесің. Ой, Шамырат ағай, мен сізге айттым ғой. Сол түйетауықты кемпіріңіз екеуіңіз сойып, жуырының күртігін салып, дурама қылып жіберіңдер дедім ғой. Жеп атырмыз ғой, табылады ғой. Ал Шамырат аға, ауыл қалай, не жаңалықтар бар? Ауыл ел тегісіменен аманшылық, Құдайға шүкір. Ал енді қойшым, саған бір кішкентай ғана бір өтінішпенен келатырмын ғой. Өтініш? Жай, ешкі, ешкі, қорқма, қорқма, қорқма. Мен саған үлкен бір жаңалықпенен келатырмын. Ана кішкене қызым Айжамалды бар ғой, соны ұзатып атырмын. Оо, екі жас бақытлы болсын. Рахмет, рахмет. Ертең бір күн тезірек тауыр болып, сол мерекенің басы қасында өзің боласың.